Қайырлы күн достар, біз бүгін морской капустадан пайдалы салат жасаймыз. Ең бірінші дәл осындай капуста керек. Бұны мен қайта мұздай суға жуып, өз қалпына келтіріп алдым. Неге? Бұның құрамында иод көп, зоб ауруына өте пайдалы. Аптекадағы дәрілерден көрі осындай дәл осы морской капусталар біздің денемізге өте сіңімді болады. Және тез нәтижеге жетуге осы морской капусталар жақсы көмектеседі. Одан кейін осыған дәл өзін жеген кезде шамаландай дәм шығады, иіс шығады, балдыр ғой енді. Сондықтан дәл осындай мынау кәдімгі баклажан, осыны қуырып, осыған қосқан кезде әдемі салат болып шығады. Сондықтан бүгін біз осы баклажан қосылған салат жасаймыз. Ең бірінші бізге жуа қажет. Жуамызды ашып аламыз. Ашып қуырамыз. Жуамызды жуып, майдалап турап аламыз. Одан кейін тапамыз қызып жатыр. Осы тапаға май құйып, капустамызды қуыратын боламыз. Жуамыз қуырылып жатыр. Енді оған өзіміздің сушеный баклажандарды қосып қуырамыз. Негізі жалпы жазда осындай огородымыздағы баклажандарды ұзынша кептіріп алсақ, қыста өте пайдалы. Осындай баклажандарды қуырып жеуге болады. Енді қыста өздеріңіз білесіздер ғой, қыста барлығы антибиотикпен өскен, дәрімен өскен баклажандар, теплицада өсірілген баклажандар шығады. Сондықтан өзіміздің пайдалы, дәрісіз баклажандардан жасауға кеңес беремін. Неге біздің баклажандарымыз қуырылып, дайын болып тұр. Енді осыны капустаға саламыз. Дайын болған капусталарды жуасымен бірге, майымен бірге салып аламыз. Дәл осындай салатының листьяларды ұзынша етіп турап салсақ та болады, немесе қандай укроп па, кейін қоссаңызда да болады. Мен осылай әрбір тамаққа осындай капуста салатының листья қосып жегенді жақсы көремін. Асқазан қышқылдығын көтеретін бірден-бір көкөніс осы салатының листья. Енді қара бұрыш қосамыз. Дәміне қарай, татуына қарай. Одан кейін тұз және соя қоссақ та болады. Біз әдемілеп араластырып алдық. Салатымыз дайын болды. Шамалы 1-2 минут қойып қоямыз осылай. Мінекей салатымыз дайын болды. Шамалы араластырып жіберіп саламыз. Мінекей қандай керемет, өте дәмді болды. Мінекей және бетіне осындай күнде тепсек те болады. Егерде жақсы көрсеңіздер. Телефоным.